Сәлем достар, бүгін мен сіздерге зебра пирогының рецебін ұсынамын. Ең алдымен біз 3 жұмыртқаның үстіне 300 грамм қантты салып, аппақ көбік болғанша жақсылап миксерлап аламыз. Осындай аппақ воздушный болып шықты. Енді осы жұмыртқа мен қанттың үстіне 100 грамм сары май және 1 ас қасық қопсытқыш және 200 грамм 20% қаймақ салып араластырып аламыз. Осының үстіне 250 грамм ұнды екіге бөліп салып, венчикпен араластырамыз. Түйіршіктер қалмауы тиіс. Қамырымыз осындай қою болып шықты. Енді осы қамырды екі бөлікке бөліп аламыз. Оның бір бөлігіне 3 ас қасық какао салып, осылай араластырып аламыз. Форманың астына пергамент қағазын төсеп, осылай екі түрлі қамырдан екі қасықтан кезек-кезек салып отырамыз. Беті әдемі болып шығу үшін осындай шпажканы алып, узорлар жүргізіп шығамыз. Пирогты 180 градуста 40-45 минутта пеште пісіреміз. Пирогымыз дайын болды достар. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Менің парақшама тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.